Hello everyone, this is Andy from I Love Languages. For today's video, let's hear the beautiful sounds of the Turkic language family. The Turkic languages are a language family of at least 35 documented languages, spoken by the Turkic peoples of Eurasia, from Eastern Europe, the Caucasus, Central Asia, and Western Asia, all the way to North Asia, particularly in Siberia and East Asia. The Turkic languages originated in a region of East Asia, spanning Western China to Mongolia, where Proto-Turkic is thought to have been spoken, from where they expanded to Central Asia and further west during the first millennium. Turkic languages are spoken as a native language by some 170 million people, and the total number of Turkic speakers, including second language speakers, is over 200 million. The Turkic language with the greatest number of speakers is Turkish. Spoken mainly in Anatolia and the Balkans, its native speakers account for about 40% of all Turkic speakers. Hemen ki başını yastığa kodu, vezirleri cem etti. Tiz ulu oğlum Murad'ı getirin dedi. Çeşnibaşı Elvan Bey'i gönderdi, itti. Ben hod bu döşekten kurtulamazın. Murad gelmeden ben ölürüm. Memleket birbirine dokuşur. Tedarik edin, benim vefatım duyulmaya. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın. Egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan kurtar. Amin. Ey göklerde olan babamız, ko ayızlansın senin adın, ko gelsin senin padişahlığın, ko olsun senin istediğin nice gökte öyle yerde de. Ver bize büyük her günkü ekmeğimizi, bağışla bizim borçlarımızı. Nice biz de bağışlarız bize borçlu olanları. Götürme bizi denemeye, ama kurtar kötü olandan. Amin. Göylerde olan atamız, adın müqəddəs tutulsun, padişahlığın gəlsin. Göydə olduğu kimi, yerdə də sənin iradən olsun. Gündəlik çörəyimizi bizə bugün ver. Bizə borclu olanları bağışladığımız kimi, bizim borclarımızı da bağışla. Bizi sınağa çəkmə, lakin bizi şərdən xilas et. Amin. Ey göklerdäki atamız, adyň mukaddes bolsun, padşalygyň gelsin. Gökte bolşýar, yerde de seň islegiň amala açsyn. Günnelik çöregimizi bize şu gün ver. Bize yamanlyk edýänleriň ýazyklaryny geçişimiz ýaly, sen de biziň ýazyklarymyzy geç. Bizi sinaga salma, bizi iblisden halas et. Hey köklerdeki atabız, insanlar seni sile atanı hürmetlesin nağı, seni hakimliğin toktaşsın nağı, kökte imik yerde de seni aytkanın bolsun nağı. Bugün bizge günlük azıgыбызны ver, bizim günahlarımızdan geç. Bizge yamanlık etegellerden barından da bizde geçebiz. Bizin artık sınavlığa salma, iblisten de bizin sakla. Ey kökledeki atabız, seni atın sıylı tutulsun. Seni padşahlığın gelsin, kökte kibik, jerde de seni buyruğun bolsun. Bizni küllük ötmegi bizni bizge bugünge ber. Em bizni borçlarımızını keç. Biz de borçlularımızga keçkenimiz kibik. Em de bizni terilüge düşürme. Alaya bizni hıylaçıdan kutkar. Amin. Bizim köklerdeki babamız, senin mukaddes adını herkes saysın. Senin padişahlığın kelsin. Kökte olganı gibi yerde de senin iraden olsun. Bugün bizge kundelik ötmegimizni ber. Bizge karşı günah yapkan adamlarını bağışlaganımız gibi
Sen de bizim sana karşı yapkan gunalarımızını bağışla. Bizge yoldan urulmağa berme, yamanlıktan korçala. Tengri'ni sövgül balça üstünde. Tengri'nin atın bile ant içmegil. Ulu күнні ağırlağıl. Atağını anağını hürmetlegil. Kişini öldürmegil. Oğur bolmayıl. Ersek bolmağıl. Yalgan tanıqlıq bermegil. Özge kişinin nemesi suqlanmağıl. Sevgül senin karındaşın. Senin gibi. Көктәге атабыз, исемең изге дип иqrar ителсен. Синең патшалыгың килсен. Көктәге кебек җирдә дә синең ихтыярың гамәлгә ашсын. Бу көнгә кирәкле икмәгебезне безгә бүген бир. Башкаларның безгә карата эшләгән явызлыкларын без кичергән кебек, безнең дә начар эшләребезне син кичер. Безне сынауга дучар итмә, ә явыздан сакла. Күктәге атабыз, исемең мөкаддәс дип танылһын. Һинең батшалыгың килһен. Күктәге кеүек ердә лә ихтыярың үтәлһен. Был көнгә кәрәкле икмәгебезне безгә бүген бир. Безгә язык эш кылгандарды без кисергән кеүек, безнең язык эшләребезне һин кисер. Безне һынауга дусар итмә, ә иблистән һакла. Көктегі әкеміз, сенің киелі есімің қастерлене берсін. Патшалығың осында орнасын. Сенің еркің көкте орындалғандай, жер бетінде де орындала берсін. Күнделікті нанымызды бүгінде бере көр. Бізге күнә жасағандарды кешіргеніміздей, сен де күнәләрімізді кешіре көр. Азғырлуымызға жол бермей, бізді жамандықтан сақтай көр. Әумин. Аспандағы әкеміз, сенің атың мұқаддес бола берсін. Сенің патшалығың келсін. Аспанда орынланғаны сияқлы, жерде де сенің еркің орынлансын. Біздерге бүгін де күнделікті нанымызды бере көр. Біздерге күнә істегенлерді кешіргеніміздей, біздердің де күнәларымызды кешіре көр. Біздердің азғырлуымызға жол қоймай, шайтаннан құтқара көр. Асмандағы атабыз, сенің атың урматталсын, сенің падишачылығың келсін. Асмандағыдай еле, жерде да бар сенің еркіңдегідей болсын. Күнімдік нанымызды күн сайын бере көр. Бізге жамандық қылғандардың күнөөлөрүн кечиргенибиздей, сен да биздин күнөөлөрүбүздү кечир. Бизди азгырыкка кирип кетүүдөн сакта да, азгыруучудан куткар. Көктегі атамыз, атың сыйлансын, патшалығың құрылсын, көктегіндей, жерде де бұйрығың толтырылсын. Күнлік өтпөгімізді бізге бүгінге бер. Біз борышларымызды кешіргендей, борышларымызды кешір. Бізге азғыру түсірме, ямалықтан құтқар. Амин. Bizning osmondagi otamiz, sening muqaddas isming ulug'lansin. Sening shohliging kelsin. Osmonda bo'lgani kabi, yerda ham sening irodang bajo kelsin. Bugungi rizq ro'zimizni bergin. Bizga gunoh qilganlarni biz kechirgandek, sen ham bizning gunohlarimizni kechirgin. Bizni vasvasaga duchor qilmagin, ammo yovuz shaytondan xalos qilgin. Amin. Ey ərshdiki otimiz, senin namın uluqlanğay. Patşalığın yeryüzüde namayen boğay. İraden ərshdikidək yeryüzüdü mü əməlgi aşırılğay. Kündülük yeməkligimizni bəgəysən. Bizgi günah qallani keçügünümüzdək, sen mu günahlarımızını keçügəysən. Bizni azdırışladın saxlab qağaysən. Bizni yamallıqtın yiraq qılğaysən. Беге халланнағы ағабыт. Ән атын ұтықтанықтын, ән бағылықтағының керектін. Халлаңа күрдік, сирге әме барыта, ән көңілін қоду болуқтын.
Күннәғытын келеп бетін бүгін бияға бер. Онны еспетін бұрастығын, беги естәқтер бетін бұрастығын арбыт күрдік. Онна аниуға айтығыр келдірбәкке бегіні қара жайдақтың қарыста. Олы бетер ән балықтағының, ән күйін күдәғын, албан адың, өлерттен өйлерге мұңыра соқ. Амин. Дерді адауыз, сен адың алдар жызын. Сен жағырған жедік белзін. Дергедек, жерге база сен күзел соруң жоғып бүтсін. Амыдырар хлеб тарабысты бізге бөгін хайырла. Бізге өрелі ұлысты өршегеніміздек өрешіребісті база бізге өрше. Бізді күткілгеге алыспас қылып көр. Олышқаш бұзыттығдан бізді адырып көр. Амин. Тегірдегі пабыбыз, сенің адың сабланзын, сенің хан үлгің пер келзін, шер үстінде де тегірдегі күшілі, сенің көңнің жепрайнеме ползын. Бізге керектіл шеткен халасты пүйін пер. Біз алым түлебеннерінің проларын хадит астып шабыз, біздің де пролары бізді эдит асты. Бізді қышықтың старының сынықты бы, чешабалдың арышылы. Амин. Құдай кежлерді көлініп, бозның чағыз оғлынды жер үстінге үзіп сықын. Оғлынғы бүтшін кежі үлбезін төп, үлбен қалып дозылвыс мөгі чадыынғы кірпарзын төп сананып, үзіп сықын деді. Құдай позының оғлын по жер үстінге кежлерді чарғыларғы үбес, арғыларғы ысқым деді. Ағы бүтшін кежі чарғылатпыз, ағы бүтпен кежі пайоқ чарғыға түш барғым. Ол өзе Құдайдың чағыз оғлынғы бүтпен салдыны, деді. Тәңірітек тәңіріде болмыш түрік белге қаған бұ өдіке олыртым. Сабымын түкіті әсідегіл улайы ені югінім, оғланым, береке оғышым, будуным, берия шат апыт беклер, эрия тарқыт буйлық беклер. 30. Теңірідегі адабыз, адың сенің ағарулалзын, қандығың сенің келзін. Қанайып теңіріде, анайып жерде де табың сенің болзын. Күнің сайынғы қалажысты бүгін бізге бер. Бізге дөділі ұлыстан қанайып неке бейдіз. Біздің де дөділерісті неке бе. Ченелтеге бізді кидірбе, же жаманнан бізді қорыла. Амин. Эй, шүлде аттемір, санын яду хизеплендір, санын патшалығы келдір, санын ирігі шәржінже де шүлде бегех болдыр. Паян бұрынмалық шығыр бар бере, ебір хамыра парымлы бұл нізіне кажарны бек, бірін парым зене кажар бере, шылыға ангерт бере, узалдан қыдар бере. Амин. Halimlərə harbiyyə kilgən həmalarını sövgən. Məzhədlər hicmətlərət kilgən yoquş Hacır Şahibə. Məskənlərinin sövgən Hacı Ağıl Osman, Ağıl Tamğaçı İbrahim As-Suvari vəfat bolğan. Bu tarix Cəticüz 14-cü Həmədə Əl-Avvali acının 16-cı günü erdi.